сәлеметсіздер ме, 3-ші сынып оқушылары. Бүгін бізде математика пәнінің 152-ші сабағын талдайтын боламыз. Жанама түрде тұжырымдаған есептерді шығару дейді қоғамдық орындардағы демалу мәдениеті екен. Бірінші есептен бастайтын болсақ, берілген деректерді пайдаланып есептер құрастыр. Мысалға, мына жерде көп нүктенің орнына біз кез келген ақпаратты өзіміз қойсақ болады. Мысалға, мен алдым жағажайға демалуға 45 бала, және де бұл ересектерге қарағанда 3 есе артық барды. Енді барлығы қанша адам жағажайда болды деп алдым. Енді белгілерін жазайық ол есептің. Бала 45, олар 3 есе, бұл 3 есе артық ересектерден. Сонда барлығы қанша адам жағажайда демалды? 45-ке қосамыз балалардың санына, 45 бөлінген 3, яғни ересектердің саны. Енді 45-ке 15-ті қосамыз, сонда 60. Демек, 45 бала, 15 ересек адам жағажайда болыпты. Барлығы 60 адам жағажайға демалуға барды. Келесі есепте автобус 25 минут, бұл жаяу жүргеннен 5 есе кем уақыт алды. Ал жаяу жүрген, яғни жаяу жүргенді табуымыз керек. Енді 25-ті көбейтеміз 5-ке, яғни автобус 5 есе кем деп тұр. Демек, жаяу жүру одан 5 есеге артық екен. 25-ті 5-ке көбейтеміз, сонда 125 минут, бұл белгілі бір адамның атын алыңыздар, олар жаяу жүрген екен. 125 минут. Демек, 125 минутты сіздер сағат қайналдырып жасаңыздар да болады. Яғни, 125, 2 сағат, 5 минутқа тең екен. Автобус пен аңсар делік 2 сағат 5 минут жүрді. Есептерді шығар. Орталық музейге түске дейін 205 бала келді. Бұл түстен кейін келген балалардан 68-ге артық. Музейге барлығы неше бала келді дейді. Яғни мұқият боламыз. Бұл жерде түске дейін келген балалар түстен кейін келгендерге қарағанда 68-ге артық деп тұр. Артық. Яғни біз бірінші түстен кейін келген балалардың санын тауымыз керек. Демек 205-тен азайтамыз біз 68-ді. Демек 137 бала түстен кейін келген. Түске дейін 205 бала келген, түстен кейін 137 бала келген. Екеуін қосамыз, сонда музейге барлығы 342 бала келген екен. Ұлттық кітапхананың өнер бөлімінде бір күнде 160 оқырман болды. Бұл мультимедиа бөлімінде болған оқырмандардан 4 есеге артық дейді. Ал мультимедиа және өнер бөлімінде қанша болса, Қазақстан кітаптар бөлімінде сонша оқырман болады. Демек, екеуінің қосындысындағы санды аламыз. Ол Қазақстан кітаптар бөліміндегі оқырмандар саны. Енді бізден сұрап тұр, Қазақстан кітаптар бөлімінде қанша оқырман келді? Демек, 160-ты 4-ке бөліп аламыз. Сонда мультимедиада болған адамдардың саны 40. 160 адам өнер бөлімінде болса, мультимедиада 40 адам болса, екеуін қосамыз. Сонда 200 шықты. Екі бөлімде осы 200 адам болған. Енді осы тура осы сан бізде Қазақстан кітаптары бөлімінде болған. Демек, 200 адам, 200 оқырман Қазақстан кітаптары бөлімінде болған екен. Сызбалар бойынша есептер құрастырып, оларды шығар дейді. Мен алдым 250 кітап бізде әдебиеттен дедім. Кітапханада бар 250 кітап әдебиет, және ғылыми 200 кітап бар. Әдеби кітаптар ғылыми кітаптардан нешеге артық? Яғни 250-ден 200 алып тастаймыз, сонда 50 шығады. 50-ге 50 кітапқа артық екен әдебиет. Келесі бірінші сөреде 145 кітап тұр дедім. Ал екінші сөреде белгісіз, бірақ ол бірінші сөреден 3 есеге артық. Барлығы, міне сызбада тұр. Барлығы бізде қанша кітап бар? Сонда бірінші 145-ті қосамыз, 145 көбейтілген 3-ке деген өрнекті алдық. 145-ті 3-ке көбейтіп аламыз, сонда екінші сөредегілердің саны шығады. Олар 435 кітап бар екен екінші сөреден.
Енді бірінші сөренікіне қосамыз екінші сөренікін. Сонда 580 шықты. Екі сөреде барлығы 580 кітап бар екен. Яғни мына жерде сызықша жоқ, екі сөреде барлығы кітап бар екен. Театрдың жанына 150 қайын көшеті, ал терек көшет одан 2 есе артық отырғызылды. Барлығы неше көшет отырғызылды? Демек, өрнегіміз біздің алатын 150 қосылған 150 көбейтілген 2 дейді. Демек, терек көшеті қайыннан 2 есе артық, сонда 150-ді 2 көбейтеміз, 300 шығады. 300 терек бау. Терек бар. Ал қайын бізде 150. Екеуін қосамыз, 300-ге 150-ді қоссақ бізде 450. Барлығы 450 көшет отырғызылды театрдың жанына. Кесте бойынша Әлияның отбасы мүшелері бос уақыттарында немен айналысқанды ұнататын анықта. Пиктограмма бойынша сұрақтар құрасын, оны топ мүшелеріне қой. Енді қараймыз. Әлияның отбасында бұл жерде 6 адам бар екен. Мінекей мен қойған сұрақтарым, отбасында кімдер бос уақытында теледидар көруді ұнатады дейді. Яғни міне бірінші тұр теледидар, иә, атасы, анасы, әкесі және ең кішкентай қыз, кенже қыз. Осылар бізде сіңілісі дейді, сіңілісі теледидар көргенді ұнатады екен. Яғни бізде 4 адам бос уақытында теледидар көреді. Сауда орталығына көп баратын кімдер дейміз? Міне, мега сауда орталығы тұр. Үшеу, иә. Әлияның өзі, оның інісі және де міне кішкентай қыз. Осы үшеуі бізде сауда орталығына көп барады. Әлияның анасы немен айналысқанды ұнатады? Енді Әлияның мамасына қараймыз. Теледидар көреді. Міне театрға барады екен, кітап оқиды екен. Және де мына жердегі циркке барады екен. Әлияның анасы бос уақыттарында осы нәрселермен айналысқанды ұнатады. Сіздер де түрлендіріп бұл сұрақтарды Әлияның әкесі, немесе інісі, атасы деп қойсаңыздар болады. Не болмаса, кім паркке барғанды ұнатады? Яғни мынау парк бізде, мынау бізде цирк, мынау кітап оқу, мынау футбол көру, иә, футбол көру немесе футболға бару. На жерде сауда орталығы, на жерде бізде жаңағы театрға бару, мына жерде теледидар көру. Өз отбасының мүшелерінің қандай мәдени орындарға барғанды ұнататын туралы пиктограмма құрастыр дейді. Яғни енді өздеріңіздің отбасыларыңызға қарап құрастырсаңыздар болады. Мысалға алсаңыздар болады, отбасыларыңызда мүшелердің санына қарай бөлесіздер. Міне мына жерге ата, әже, ана, әке және өзіңізді жазыңыз. Мысалға аталарыңыз паркке барғанды ұнатуы мүмкін серуендеп, әжелеріңіз кітап оқығанды жақсы көруі мүмкін. Аналарыңыз мысалға сауда орталықтарына барғанды жақсы көрсе, әкелеріңіз болса театрға барғанды жақсы көруіңіз мүмкін. Ал сіз болса мысалға кино көруге, болмаса сол парктерге баруға ұнатуыңыз мүмкін. Яғни әрқайсысы әртүрлі емес. Мысалға атасы мен әжесі бірдей нәрселер жасауы мүмкін. Болмаса анаңыз бен әжеңізді, не болмаса сіз бен ініңіз, немесе анаңызды ұқсас болуы мүмкін. Әртүрлі мәдени орындарды қосып, осындай пиктограмма жасайсыздар. Заңдылықты анықта және екі жағына екі цифрдан жазып қатарды толықтыр дейді. Мына жерде енді қарап отырсаңыздар, өздеріңіз байқап, ортасындағы үш санды қарайтын болсақ, 5, 7, 9 деп тұр. 7, 5-тен нешеге үлкен? 2 санға үлкен, иә. 5, ортасында 6 бар, 7. Яғни бұл жерде өсіп отыр. 7-ге 2-ні қоссақ 9. Ал екіншісіне қарасаңыздар, 5, 6, 9, 10 дейді.
Еске мысалға 6, 6 бір сан үлкен. Ал 6-тан 9 3 сан үлкен. 9-дан 10 бір сан үлкен. Демек, бір сан үлкен, кейін 3 сан үлкен деп сондай заңдылық болуы мүмкін. Енді қараңыздар. Мінекей. Мен толықтырдым 2 жағына 2 саннан деп тұр, 2 цифрдан. Яғни біріншісінде бізде әрқайсысы плюс 2-ден кеткен. 1-ге 2-ні қосамыз 3, 3-ке 2-ні қосамыз 5, 5-ке 2-ні қосамыз 7, яғни 5, 7, 9 өздері тұр. 1 мен 3-ті және де 11 мен 13-ті 2 цифрдан жазып қатар толықтыр деп тұр, толықтырдық. 9-ға 2-ні қосамыз 11, 11-ға 2-ні қосамыз 13. Келесі міне 5, 6, 9, 10 деп өздері берген. Қарасаңыздар, мына жерде енді 5-ке 6-ны қоссақ 1, бірақ 6-ға 9-ды қоссақ 3. Бұны былай деп алсақ болады. Біреуісі 1 цифр таса кеткенде плюс 1, плюс 3-тен деп алсақ болады. Яғни 5-ке 6-ны қоссақ 1 болады. Яғни 5-ке 1-ді қоссақ 6 болады, 6-ға 3-ді қоссақ 9 болады, 9-ға 1-ді қоссақ 10 болады, 10-ға 3-ді қоссамыз 13 болады. Не болмаса, бір саннан кейін бізде 4-ке қосылып отырады десек болады. Яғни 1-ге 4-ді қоссамыз 5 болады, 5-ке 4-ді қоссамыз 9 болады, 9-ға 4-ді қоссамыз 13 болады. Келесі 2-ке 4 қосамыз 6 болады, 6-ға 4 қосамыз 10 болады, 10-ға 4 қосамыз 14 болады. Яғни, 2 түрлі жасаңыздар болады. Біреуісі плюс 1 қосылған плюс 3 әр сайын сайын, немесе 1 саннан кейін, 1 цифрдан кейін плюс 4 әрқайсысы. Құшылар, сонымен біздің сабақ аяқталды. Біздің арнамыздан сіздер тажыпы және бажыпы жауаптарын табаласыздар. Каналға подписаться батырмасын басып, тіркеліп кетуді ұмытпасаңыздар.